Жамбыл облысында 20 жастағы келіншек дүкенге барамын деп сәбиінен айырылып қала жаздады. Ол үйінде оралғанда мүгедек баласын таппай жер сипап қалған. Келіншек 2 жастағы сал ауруы бар баласын шешесіне қалдырып түнгі 2-лер шамасында дүкенге шыққан екен. Өзі 1,5 сағатқа кешіккен. Ал сол кезде үйге анасының бір топ танысы келіп көңілді кеш ұйымдастырған. Бүлдіршін жылай бергесін ер адамның біреуі оны көрпеге орап түн жарымда мешітке апарып тастапты. Ал құлшылық үйінің азаншысы ертесіне бесін намазға келгенде жай намазда жылап жатқан сәбиді көріп құзырлы органдарға хабар беріпті. Ол мұнда 12 сағат жатып қалған. Бұл кезде 20 жастағы әйел дабыл қағып іздеу жұмысына 80 полицей мен 50 ерікті жұмылдырылған еді. Күдікті баланы түн жарымда не үшін мешітке апарғанын түсіндіре алмады. Ол ішімдік ішкеннен есімді білмеймін деп ақталып отырым. Қазір адам ұрлау бабы бойынша іс қозғалып тергеу басталды. Оны сағат со 5 намазда осы мешітіміздің азаншы Абай Омаров деген ағамыз көріп қалады азан айтуға келген кезінде. Сол баланы үсті ашық тұрған болады, бірақ соны тезде курткасын алып жабады. Бірақ мешітіміз қуанышқа орай мешітіміз өте жылы болады. Абай ағамыз құзырлы органдарға звондайды. Медицина мамандары келген кезінде баланы тексереді, баланың ешқайсысының денесінде жарақат жоқ, бала аман сау.